ядролық гамма-резонанстық спектроскопиясының негіздері пәні бойынша 7-ші дәріс. Дәрістің тақырыбы электростатикалық өзара әрекет. Дәріс жоспарында екі қарастыратын екі сұрақ. Біріншісі электростатикалық өзара әрекеттесудің энергиясы. Екінші сұрақ электромонопольдік өзара әрекеттесу және мезбауырлық сызығының ығысуы. Аса нәзік әрекеттесулер дегеніміз бұл ядро қоршауымен әсіресе атомның электронды қабықшасымен ядроның электр және магниттік әрекеттесулері. Аса нәзік әрекеттесулер ядроның негізгі және қоздырылған күйлерінің энергетикалық деңгейлерінің ығысуымен бөлшектенуіне келтіреді. Соның нәтижесінде жалпы жағдайда мезбауырлық спектр көп компоненттен құрылады. Компоненттердің орналасуы мен салыстырмалы қарқындылықтары аса нәзік әрекеттесулермен анықталады. Мезбауырлық спектр арқылы өлшенетін аса нәзік әрекеттесудің энергиясы әрқашанда қос шамалардың көбейтіндісімен анықталады. Бірінші шама ол ядроның сипаттамасы болып табылады, ал екіншісі ядро мен немесе ядро қоршауы орналасатын аймақтағы электромагнит өрісінің сипаттамасы. Электростатика әрекеттесудің энергиясы. Классикалық электродинамика бойынша сыртқы электр өрісімен ядроның электростатика әрекеттесудің энергиясы бірінші формулада көрсетілген фен энергиясы анықталады. Мұнда ρN R векторы V көлемде ядро зарядының кеңістік үлестіруінің көлемдік тығыздығы. Фи R векторы функциясы бұл ядроның сыртқы электр өрісінің потенциалы. Координаталар ортасы ретінде ядролық заряд ρN R үлестіруінің симметрия центрін, яғни RQ радиус векторы бар кеңістіктің нүктесін таңдайық. Симметрия центрінің, яғни жүйенің массалар центр анықтамасына ұқсас, RQ векторы, радиус векторы келесі формуламен анықталады. Мынадай формула. Екінші формула. Мұнда ZE бұл интеграл, ол ядроның заряды, E 0-ден үлкен, протон электрон зарядының шамасы. PN векторы бұл ядроның электр дипольдік моменті. Координаталы ортасының осылай таңдауына нәтижесінде заряд үлестірінің симметрия центрінің радиус векторы, ядроның электр дипольдік моменті және оның координаталар осіндегі проекциялары 0-ге тең болады. Үшінші формула. Альфа, бета, гамма бұл 1, 2, 3 индекстермен координаталы осіндегі векторлардың подпроекцияларын және оларға сәйкес келетін тензорлардың компоненттерін белгіленеді. Мысалы, x альфа, ол x, y, z. Ядроның мөлшері, ядро мен оның қоршауы, мысалы, электрондық бұлты арасында қашықтан, яғни электр өрісінің біртектеместік мөлшерінен анағұрлым төмен болғандығын ескере отырып, электростатикалық фи r функциясын потенциал R радиус векторының проекциялық дәрежелері X, Y, Z бойынша қатарға бөлшектейік. Және қатардың алдыңғы үш мүшесін қарастырайық. Төртінші формулада көрсетілген осы қатарға бөлшектенген. Бірінші мүшесі, екінші мүшесі, үшінші мүшесі. Осыларды қалдырамыз. Бұл жағдайда электростатикалық әрекеттесудің энергиясы EQ тең болады. Мұнда да сол үш мүшеден тұрады. Бесінші формулада бірінші қосылғыш нүктелік ZE зарядына ие ядроның сыртқы электр өрісімен кулондық әрекеттесуіне сәйкестенеді. Координаталар үшінші формула жүйесін таңдау нәтижесінде екінші қосылғыш 0-ге тең болады. Айтарлықтай, тақ реттегі ядроның электр моменттері 0-ге айналады. Оның себебі уақыттың айналуына немесе кеңістік айна бейнелеуіне қарағанда ядро күштерінің инварианттығының болуы. Екінші ретті қос симметриялық тензорларды қарастырайық. Біріншісі ядродағы зарядтың кеңістік үлестіруін сипаттайтын симметриялық тензор. Q' альфа бета. Алтыншы формула. Ал екіншісі электр өрісі градиентінің тензоры. Фи альфа бета. Жетінші формула. Мұнда набла тең болады. Бұл векторлық дифференциалдық набла операторы. Мынандай түрінде. Және де E векторы, ол E, X, Y, Z, ол минус набла фи, ядро қоршау қалыптастыратын электр өрісінің кернеулігі.
Сонда электростатикалық әрекеттесудің энергиясын келесі формула арқылы анықтауға болады. EQ тең болады. T0ZE осы 2-ден 1 көбейтілген сомасы фи альфа бетта куштрих альфа бетта. Сегінші формула. Куштрих альфа бетта тензордың орнына 0-дік ізі бар симметриялық тензорды, яғни Q альфа бетта ядроның квадрупольдік моментінің тензорын қарастырайық. Q альфа бетта тең болады осындай 9-шы формула. Мұнда дельта альфа бетта бұл 1-ге тең, егер де альфа беттаға тең болса, және ол 0-ге тең болады. Егер де альфа бетта бір-біріне тең болмаса, бұл Кронекер символы. 9-шы формуланы ескерсек, электростатикалық әрекеттесудің энергиясын табамыз. EQ тең болады. Формула шамалы өзгеше болады. 8-ші формула қарағанда, 10-шы формула. Ядро зарядының үлестірім симметриясының центрі үшін келесі теңдік орындалады. 11-ші формула. Ядро радиусының квадраты орта мәнін анықтап, 12-ші формула, тензорды табамыз. Сомасы гамма бойынша, куштри гамма гамма, 13-ші формула. Соның нәтижесінде ядроның өзінің қоршауы мен электростатикалық әрекеттесуінің энергиясы осылайша анықталады. Енді энергия осындай формула анықталады. 14-ші формула. Айтарлықтай, алынған формула тек қана электростатикалық өріс үшін орындалады. Месбауэр эффекті жағдайында гамма ауысу процесінде электр өрісінің құрылымы, атомның электрондық құрылымы өзгермейді деген болжау жасалынады. Сол кезде аса нәзік электр әрекеттесуінің энергиясы үшін 14-ші формуланы қолдануға болады. Электр монопольдік әрекеттесу және Месбауэр сызығының ығысуы. Ядро орналасу аймағында электрондардың тығыздығы, электрондық тығыздығы. Си 0-ден квадрат болғанда ақырлы өлшемді ядроның оның қоршауымен электростатикалық әрекеттесудің нәтижесінде энергетикалық деңгейлер келесі шамаға ығысады. Дельта Е. 15-ші формула. Негізгі және қозғалған күйлерінде ядроның өлшемдерінің едәуір айырмашылығы бар және жалпы жағдайда көз бен жұтқышты салыстырғанда ядро орналасу аймағында электрондық тығыздығы өзгереді. Соның нәтижесінде Месбауэрлік сызығының изомерлік немесе химиялық ығысуы байқалады. Суретке қараңыз. Анықтама. Атом ядросының изомері дегеніміз бұл ұзақ өмір сүру уақыты бар метатұрақты күйде орналасқан ядро. Мысалы, қоздырылған күйдегі Месбауэрлік ядро. Мысалы, негізгі күйден қоздырылған күйден негізгі күйге ауысқан кезде бізде егер де біз гамма кванттар көзін алатын болсақ, онда дельта Е мынадай болады. Егер де жұтқышты алатын болсақ, оның химиялық қоршауы әртүрлі болғандықтан оның дельта Е ығысу өзгеше болады. Сондықтан біз мына жерде пайда болады ығысу. Бұл схемада аса нәзік электростатикалық әрекеттесу кезінде ядроның энергиялық деңгейлерінің ығысуы көрсетілген. Изомерлік ығысуының шамасы доплер жылдамдығының бірліктерімен алғанда дельта I тең болады. Амалдар жасаған кезде 16-ші формула. Анықтама. Ядроның эффектив R радиусы дегеніміз бұл ішкі көлемінде Ро 0 тығыздықпен ядро Z E заряды біртекті үлестірілген сфераның радиусы. Оның радиусында Ро 0 тең болады. 4-тен 3 көбейтілген Z E бөлінген Пи R куб. 17-ші формула. Координаталардың сфералық жүйесін қарастырамыз. X орнына, Y, Z орнына біз Theta, Phi және R қарастырамыз. Сфералық координатор жүйесін. Осы координатор жүйесін пайдаланып, ядро радиусының квадраттық орта мәнін және сол кездегі сыздық изомерлік дельта I ығысуын анықтаймыз. R квадрат 18-ші формула. Дельта I 19-ші формула. Месбауэрлік гамма ауысу кезінде ядро радиусының салыстырмалы өзгеруі шамалы дельта R бөлінген R 10-3 дәреже 10-4 дәреже болғандықты ескерсек, онда изомерлік химиялық ығысуын осылайша табуға болады. Дельта I тең болады. Формулаға істегенімізде мынандай түрінде аламыз. 20-ші формула. Мұнда дельта R бөлінген R бұл ядроның эффектив радиусының өзгеруі. Альфа берілген месбауэрлік изотопының үлгілеу, калибрлеу тұрақтысы. 57-ші ферм ядросы үшін дельта R бөлінген R бұл
минус 4,16 көбейтілген 10 минус 4 дәреже, және альфа минус 157 миллиметр бөлінген секунд көбейтілген а0 куб. Ал қолданылатын, тағы біз қолданатын 119 қалай үшін дельта r қатынасы, ол плюс 1,17 көбейтілген 10 минус 4 дәреже, және альфа плюс 41,19 миллиметр секунд көбейтілген а0 үшінші дәрежеде. Мұнда а0 деп тұрғаны бұл h сызықшасы бар квадрат бөлінген ме квадрат тең болады 0,1529 ангстрем. Бұл бор радиусы. Қарастырылған ядроларда эффектив радиусының салыстырмалы өзгеренің және үлгілеу тұрақсының сандарының таңбалары әр аттас болады. 57-ші темірде теріс стандарт, 119-ші қалайда оң стандарт. Жұтқыштың құрамындағы мезбалық ядросының орналасу аймағында электрондық тығыздығы өскенде 57-ші феррум ядроларындағы мезбалық спектрдің ығысуы теріс сан болып табылады, ал 119-ші станум ядроларының спектрінде оң сан болып табылады. 20-ші формулаға сәйкес изомерлік ығысу, калибрлеу, үлгілеу, альфа тұрақтысымен және жұтқыш пен көздегі мезбалық ядролы орналасатын аймақтарындағы электрондар тығыздықтарының айырымына тең. Альфа тұрақтысы ауысу Е0 энергиясына, Z көбейтілген Е зарядына және ядроның негізгі және қоздырылған күйлеріндегі эффектив радиусына тәуелді. Яғни, ядроның сипаттамасы болып табылады. Электрондық тығыздықтардың айырымы электр өсін қалыптастыратын ядроның қоршауының сипаттамасы болып табылады. Электрондық қармау және ішкі конверсия процестерінің ықтималдығы ядро орналасу аймақтағы электрондық тығыздыққа тура пропорционал болады. Сондықтан осы ықтималдықтар атомдардың электрондық конфигурацияларына, яғни радиоактив көзінің химиялық құрамына тәуелді. Келесі слайдта көріп отқандай бұл қолданылған әдебиеттер тізімі. Келесі слайд бұл қойылатын сұрақтар. Аса нәзік әрекеттесулер дегеніміз не? Бірінші сұрақ. Екінші сұрақ. Ядроның квадрупольдік моментінің тензоры дегенде. Үшінші сұрақ. Ядро изомерінің анықтамасы. Төртінші сұрақ. Ядроның эффектив R радиусы дегеніміз не? Бесінші сұрақ. Бор радиусы дегенде. Тыңдағандарыңызға рахмет.